Қазақстан Республикасы Жер кодексінің 43-ші бабына сай жер комиссиясының құрамын жергілікті атқарушы органдары қалыптастырады және тиісті жергілікті өкілді органға, яғни мәслихатқа бекітуге жібереді. Одан кейін қала әкімінің қаулысы шығарылады. Состав земельной комиссии. Жер комиссиясының құрамына жер қатынастары, ауыл шаруашылығы, кәсіпкерлік, сәулет және қала құрылысы бөлімдері сияқты мемлекеттік органдардың өкілдері және қоғамның атынан қалалық мәслихаттың депутаттары, қоғамдық кеңес мүшелері, агроөнеркәсіптік саладағы мемлекеттік емес ұйымдардың өкілдері енеді. Жер комиссиясының құрамы жыл сайын бекітіледі. Онда мемлекеттік орган өкілдерінен басқа мүшелері ауысады. Жер комиссиясының жұмыс органы жер қатынастары бөлімі болып табылады. Ағымдағы жылы қалалық мәслихаттың 17 сәуірдегі шешімі бойынша осы жылға жер комиссиясы құрамы бекітілді. Жер комиссиясының отырысы, егер оған комиссия құрамының жалпы санының кемінде 3-тен 2-сі қатысса, құқыққа сыйымды деп есептеледі. Бұл ретте қоғамдық ұйымдардың өкілдері, сондай-ақ жергілікті өзін-өзі басқару органдарының қатысып отырған өкілдерінің саны, жер комиссиясының қатысып отырған мүшелері жалпы санының кемінде 50% құрауға тиіс. Сначала текущего года проведено 13 заседаний. Ағымдағы жылдың басынан бастап жер комиссиясы 13 отырыс өткізді. Онда 268 сұрақ қаралды. Оның ішінде 52 өтініш берушіге бас тартылды. Бас тарту себептерінің басым көпшілігі қала құрылысы регламенттеріне сай келмеуі болып табылады. Яғни жер учаскесін берген кезде инженерлік коммуникациялардың күзет аймағы не қызыл аймақ бұзылады. Бас тартудың көп кездесетін тағы бір себебі жылжымайтын мүлікке меншік иесі ретінде нақтылайтын құқық белгілейтін құжаттар болмауы. Бұл жерде үйлер, гараждар бұрыннан бері белгілі бір адамға тиесілі болғанымен заңға сай құқық белгілейтін құжаттары болмайтыны бас тартудың бір себебі. Бұндай жағдайда біз өтінішті қанағаттандырмай сотқа өтініп меншік иесін нақтылаңыздар деп кеңес береміз. Тек содан кейін ғана біз олардың өтінішін қайта қарап оң шешім шығара аламыз. Түскен өтініштердің қанағаттандырылмаудың тағы бір себебі жер учаскесінің нысаналы мақсаты өзгерген кезде сәулет және қала құрылысы бөлімінің бас тартуына байланысты. Ағымдағы жылы 14 өтініш берушіге шалғайдағы мал шаруашылығы және шөп шабу үшін жер учаскелеріне құқық беруден бас тартылды. Өйткені шаруа қожалықтары мен заңды тұлғалар жер учаскелерін сауда-саттық арқылы сатып алуы қажет. Жер комиссиясы арқылы жеке тұлғалардың 4 жыл 11 ай мерзімге жеке ауыл шаруашылығының мал жаю үшін учаскелерге құқықтарын сатып алу мүмкіндігі ғана бар. Жер комиссиясының шешімі ашық дауыс беру арқылы қабылданады.